Қайырлы кеш көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдо аудармада Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдатпа. Вейптерді енді мектепке әкелуге болмайды. Білім беру мекемелеріне кіргізуге тыйым салынған заттардың тізімі толықтырылды. Оқу аумақтарына басқа нені кіргізуге рұқсат жоқ. Ірі бұршақ, нөсер жауын, күшті жел. Астанада табиғат тосын мінез танытты. Қала ішінде көру мүмкін болмай көлік қозғалысы қиындады. Ал көшелер көлге айналды. Бас шаһардың қазіргі жағдайы қалай? Синоптиктер не дейді? Әлемде жоқ алма мен жүзім сұрыптары жойылып кетудің азақ алдында тұр. Батыс Қазақстан облысындағы ерекше бау-бақша тасқында су астында қалды. Ал тамыры шіріп кеткен тал теректерді қалпына келтіруге, шығынын өтеуге заңда тетік жоқ. Қайтпек керек. Кредит керек емес. 385 мың қазақстандық несие алудан өз еркімен бас тартқан. Енді оларға 6 ай көлемінде кредит берілмейді. Бұл халықты қарыз қақпанынан құтқара ала ма? Құрбан айттың алғашқы күні 16 маусым болып ресми бекітілді. Алайда бұл күні қазақстандықтар демалмайды. Жаңа айту тенденциясы немесе сол барысы қаралды әлем бойынша және ол расталды. Үш күнге созылатын құрбан айттағы мұсылман міндеті. Енді ретмен президент тасқын судан зардап шеккен тұрғын үйлерді бағалау үшін жеделдетуді тапсырды. Премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев мемлекет басшысына осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстар жайында баяндады. Бүгінде 64 мыңнан астам адам өз үйлеріне оралған. Табиғат апаты кезінде жалпы 12 мыңға жуық тұрғын үй мен 5300-ден астам саяжайды су басқан. Қанат Бозымбаевтың айтуынша 16700-ден аса үй тексеруден өткен, оның ішінде 15500-ге жуық нысанды бағалау жұмыстары аяқталды. Бүгінде нарықтан 1800-дей пәтер мен үй сатып алу үшін келісім шарттар жасалған. Қазіргі уақытта 4,5 мың отбасы үйлерін жөндеу және қалпына келтіру мақсатында 27,4 миллиард теңге өтемақы алды. Жалпы тұрғын үйлерді қалпына келтіруге 237 миллиард теңге қажет. Тасқыннан зардап шеккендердің жағдайы президенттің жіті қадағалауында, әсіресе баспанамен қамту. Мәселен, Петропавлда тасқын салдарынан үйсіз қалған азаматтардың мәселесі жаңа оқу жылына дейін толық шешімін табады. Бүгінгі күні 204 отбасына пәтер, тағы 53-іне жаңадан салынған жер үйлер табысталды. Өңірге жұмыс сапарымен барған премьер-министр Олжас Бектенов қоныс той иелерін құттықтады. Бірлік деп атадық қой. Бірлік болсын. Апат болған кезде қалай болатынын білмеді. Сіз сияқты біз президент кездесе сонда айтқан, ешкімде қалмайды, көмектесеміз деп. Бірлік шағын ауданының тұрғындары үшін тасқын артта қалып, жаңа үйлерде жаңа өмір басталды. Маусым айының ортасында тағы да 47 баспана елдің игілігіне беріледі. Президент тапсырма берді, енді біздің міндетіміз ол мүлтіксіз орында. Суға кеткен бір семья үйсіз-күйсіз қалмайды деп. Сол айтқан сөзін неге сол орындалды. Рахмет. Балаларға арналған детский площадка дейміз, бұлар соған өте риза болды. Жаңа ауданда балабақша мен жайлы мектептің құрылысы жүріп жатыр. Қыркүйек айына дейін 700-і қолданысқа беріледі. 400-і панельден салынады. Заманауи материалдың ерекшелігі баспана 8 сағатта құрастырылады. Залито уже порядка 100 фундаментов. 100 баспананың іргетасы қаланды. Бұл жоба солтүстік Қазақстанның климатына сәйкестендіріліп жасалды. Үйлер жылы болады. Құрылыс кестеге сай жүріп жатыр. Премьер-министр су басқан үйлерді жөндеу барысында қадағалады. Облыс орталығында 718 баспана қалыпқа келтіріледі. Бұл жұмысқа механикалық бригадалар жұмылдырылған. Олжас Бектенов сапаға мықтап мән беру қажеттігін айтты. Самим это, допустим, нам не поднять. Біз үйді өз күшімізмен қалпына келтіре алмайтын едік. Мемлекеттің көмек беріп жатқаны жақсы болды. Үйіміз ойдағыдай жөнделіп жатыр. Тасқын кезінде сорғы станциясын су басып, қала тұрғындары бір тәулік бойы тіршілік нәрінсіз қалды. Жағдай қайталанбасы үшін резервтік су көзін салу қажет. Үкімет басшысы облыс әкімдігіне қаржы министрлігімен бірлесіп жобаны іске асыруға қаражат бөлу мәселесін пысықтауды тапсырды. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, солтүстік Қазақстан.
Ал су тасқыны кезінде Атырау облысына көмекке барған Шымкент қаласы мен Маңғыстау, Түркістан, Ақтөбе және Қызылорда облыстарының құтқарушылары жұмыс толық аяқталғанға дейін өңірде болады. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрінің өкілдері жариялады. Себебі Құлсары қаласында жеке тұрғын үйлерден су сору жұмыстары, қоқыстан тазарту әлі жүріп жатыр. Жайық өзенінің су деңгейіне мониторинг жүргізілуде. Өткен тәулікте су деңгейінің төмендеуі байқалған. Ақтөбе, солтүстік пен батыс Қазақстан облыстарында да су сору үйлерді дезинфекциялық жұмыстары жалғасып жатыр. Республикада тасқын кезінде бас сауғалаған 4,5 мың адам эвакуациялық пункттерде қалып отыр. Тасқын кезінде батыс Қазақстан облысында халықаралық ғылыми тәжірибелік тәлім бақты да су басты. Салдарынан әлемде жоқ алма сұрыптары мен текті қор жойылып кетудің азақ алдында тұр. Екі ай суда тұрған тал терек тамыры шіріп, қурап барады. Орасан шығынды өту үшін заңға өзгеріс енгізілу керек. Әріптесім Ардақ Мұратқызы мәселенің мән-жайын зерделеп көрді. 7 гектар тәлімбақта алманың 200-ден астам түрі өсіріледі. Ал бірегей тәлімбақтың қазіргі күйі осындай. Шаған өзен тасыған кезде бұл жерге 3 метрден аса су келген. Салдарынан көшеттердің бәрі су астында қалып, түп тамырлары шіріп жатыр. Бұл жерде тіпті жүруде мүмкін емес, өйткені судың асты лай батпақ. 10 жыл бұрын ашылған ғылыми тәлімбақ 2 ай бойы суда тұрды. Мұнда алма мен жүзімнің 400-ге жоқ түрі өсірілетін, өзге өсімдіктің 100-ге жоқ тұқымы бар. Сатып пайда табу үшін емес, ғылыми зерттеу жасап, жаңадан сұрып алу үшін күтіп апталады. Ат шаптырым аумақтағы қыруар еңбектің бәрін ерлі зайыпты 2 адам ғана атқарады. Шығын шаш етектен. Біздер негізі құттай семья болсақ та, біздер деген елімізді представлять дейміз. Үлкен международный конференцияларда елдің атынан шығамыз. Еңбегіміз өз алдында, мында деген енді өте сирек кездесін генофонд, ондай деген еш көп жерде жоқ. Компенсационный выплаты дейді ғой. Соны әншейін бақтар сияқты емес, именно как ғылыми, как коллекционный, как сондай сатты сияқты бағаласын деп ойлағанымыз ғой. Аумақта 6000-нан астам түп терек бар. Ғалымдардың бастапқы есебі бойынша тек қана алма ағашының шығыны 317 миллион теңгеден асады. Ал қолданыстағы ережеде тәлімбақтың шығынын өтейтін тетік жоқ болып шықты. Ол үшін заңға өзгеріс енгізілу қажет. Бұл ұзақ процесс. Ал бірегей бақтың аман қалған 20%-ын басқа аумаққа көшіріп, тез арада қалпына келтіру үшін дәл қазір қаржылай көмек керек. Халықаралық эксперименталды бақ қой. Оны қандай өлшемдермен өлшейміз, оған күні бүгін менде жауап жоқ. Ережеде перенос жөнінде ештеңе айтылмаған. Оны мен жаңа біздің басқа бюджеттік емес көздер деген бар ғой. Сондай мүмкіншіліктерімізді пайдалануымыз керек деп ұсыныс жасап отырмын. Бұл өте маңызды текті қор. Бұл деген стратегиясы важный для государства. Сондықтан оны деген көшіру керек, оны міндетті түрде сақтап қалу керек. Ғылыми тәлімбақ шетелдік және отандық 5 ғылыми зерттеу институтымен әріптес ретінде жұмыс істейді. Мүйізі қарағайдай ғалымдар мен қоғам белсенділері үкіметтен көмек сұрап, дүркін-дүркін хат жазды. Әзіргесең қозғалмай тұр. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы. Бүгін Астанада күн райы сағат сайын құбылды. Бұршақ аралас жаңбыр жауып, жел тұрды. Елорданың бірқатар көшелері көлге айналды. Тұрғындар діттеген жеріне жете алмай, көліктер көше бойында кептеліп қалды. Ал Астанадағы адам аяғы үзілмейтін даңғылдардың тең жартысында су ағар жоқ. Толығырақ тілшіміз Тәуірбек Бозекен баяндасын. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп тұрғандай, қазір Астанада жауын, ал Астана көшелері көлге айналған. Маған дәл қазір міндетті түрде министрлік үйіне сұхбат алуға бару керек. Мен амал жоқ, мына жаяу жүргіншілер жолынан аяқ киімді шешіп, мінекей жалаң аяқ өтуге тура келіп тұр. Өйткені маған ана жерге жету керек міндетті түрде. Бүгін жалғыз мен ғана емес, астаналық тұрғындар мен қала қонақтары да жалаң аяқ толарсақтан су кешіп жүруге мәжбүр болды. Себебі елордада ауа райы күрт бұзылып, жаңбыр себелеп емес, шелектеп жауды. Ал бас қаланың кейбір көшелерінде су ағар атымен жоқ. Біз осы жаңбырға тап болдық, суға тап болдық. Біз өзіміз Ақтаудан келдік. Қарап күліп тұрмыз ғой, жазып алып жатырмыз тоже. Біз білмейміз, бізде Ақтауда бұндай жоқ. Мына банкке әрең жеттік, шынымды айтсақ, бір сағаттай уақытымызды алды. Мына жерде вообще су басып жатыр. Жаңбырдың астында жүріп отырған сияқты ғой, иә? Әрине. Негізінде бұны мен Құдайдың шапағаты деп есептеймін. Сол себепті де осы сәтті пайдаландым. Өйстіп жүрміз бар енді.
Я күні бойы себелеп тұрған ақ жауынға бірі қуанып жатса, көлік жүргізушілерімен жұмысына асыққан тұрғындар әбігерге түсті. Жаңбырдың көп жауғаны сонша талдардың түбінде су көлкіп тұр. Жерге сіңіп үлгер алмай жатыр. Ал бүгінде қалада жаңбыр және қар суы ағатын ұзындығы 568 шақырымдық кәрі желісі бар. Оның 50%-дан астамы тозған. Өкініштісі жыл сайын қайталанатын бұл жағдай халықтың әбден жүйкесін тоздырғандай. Жауын шашының мол жауына байланысты қазір Астана қаласындағы бір қатар көшені су басқан, ал жолдың барлығы кептеліс, өздеріңіз көріп тұрғандай көліктер қаз қатар дізіліп тұр. Ал әкімдік менің артымдағы дәл осындай техникалардың жүзін жұмылдырды деп отыр. Алайда таңға дейін осы Астана көшесіндегі сулардың барлығын сорып бітіреді дегенге күмәнім бар. Өйткені қазір Астана қаласында жаңбыр әр сағат сайын жауып жатыр. Қазірдің өзінде сіркіреп тұр. Тәуірбек Бузекен, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық арнасы. Тазалық акциясы шеңберінде Шығыс Қазақстан облысында 41 мыңнан астам көшет егілді. Президент тапсырмасы бойынша Аманат партиясы ұйымдастырған бүгінгі акцияға 100-ге жуық адам қатысып, Глубокий ауданындағы Опытное поле ауылының маңын қоқыстан тазартты. Ауыл аймақтың тазалығы бәріне ортақ шаруа. Сондықтан ерте көктемде басталған сенбіліктен еңбек ұжымдары тыс қалып жатқан жоқ. Жасы 80-ге таяған Ақан Ақсақал да жастарға үлгі көрсетіп, учаске басында шалғысымен қызу жұмысқа кіріскен. Тазалық акциясына өзі бастап шыққан. Мен енді жасым 78-де болса да, мен кәрі шалмын деп фундаментте отырмай осыған қатысып жүрген. Сол балаларға да үлгі болар, жастарды артымыздан сүйрейік. Енді ауылымыз таза болса, бізге жаман болмас деп ойлаймын. Ел көлемінде өтіп жатқан тазалық жұмысына Шығыстан 461 мыңнан астам адам қатысып, 6 мың техника жұмылдырылды. Нәтижесінде 26 мың тонна тұрмыстық қалдық шығарылып, 41 мыңнан астам көшет егілді. Жалпыға ортақ жұмысқа Жастар рухы жастар қанатының өкілдері де белсенді қатысып жатыр. Өзіміз барлық мусорларды тазаладық, қоқыстарды, техникаларды алып келіп, соларға погрузчиктерді және тракторларды, КАМАЗ-ларды алып келіп, соларға тиеп, далаға шығарып тастадық. Кешелі бері Ұлан мен Глубокое аудан аумағында 12 учаске тазаланды. Қазір мониторингілық топтар осындай ластанған аймақтарды белгілеп табады. Жергілікті аудан қалалардағы біздің филиалдарға түседі. Сол бойынша сол аймақтарға шығып, апта сайын сол жұмыстарды ұйымдастырамыз. Эко белсенділер қоқыс көп жерлердің картасын жасап жатыр. Ендігі жұмыс сол арнайы мониторинг бойынша істелмек. Ал Таза Қазақстан акциясын Шығыстағы әр аудан жаз бойы өткізуді жоспарлап отыр. Жандос Темірғали, Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шығыс Қазақстан облысы. Өзгеде ақпарат, Ақтөбеде 4-ші маусым күні жоғалған 13 жастағы бала әлі табылған жоқ. Аутизммен ауыратын Кәрім Жетіру ауланың есігі ашық қалған сетте көшеге шығып кетіп, туыстары одан көз жазып қалған. Оны іздеуге 500-ден аса адам жұмылдырылған. Іздеу жұмыстарына бүгін тікұшақ тартылды. Жоғалған бала 4-ші тәулік іздестіріліп жатыр. Әзірге оны көрдім, білдім деген ешкім болмай тұр. Полицейлер мен еріктілер өзен жағасындағы мына ағаштардың арасын бірнеше мәрте шолып шыққан. Бала осы уақыт аралығында әлсіреп, бір қуыста жатып қалуы мүмкін деген болжам бар. Іздестіру жұмыстарын ұйымдастыратын штаб жоғалған баланың үйінің жанында орналасқан. Полицейлер мен еріктілерге, құтқарушыларға және іздеуге атсалысып жатқан басқа да қала тұрғындарына осы жерден тапсырма беріледі. Сондай-ақ баланың туыстары оның ерекше белгілерін айтып отырады. Еріктілерге Кәрімнің анасының дауысы жазылған аудио жазбада таратылды. Мамасы 2-ші маусым күні бөпелі болғасын, балалар бізде болды. Ата-әжесінде көмектесіп тұрамыз оларға. Есік бізде, вороты бізде жабық тұрады. Сол күні бізге қонақ келеді, есікті ашып кетеді. Сол 3 минуттан, сол кезде апасы көріп, артынан жүгіріп кетеді. Ізін табалмаған ғой. Баланы іздеуге шыққандар бір сәтке де дамыл таппады. Тікұшақтан бөлек 40 бірлік техника, 3 квадроцикл, 2 қайық пен ұшу аппараттары қолданылуда. Сондай-ақ иісшіл иттер де бар. Еріктілер тобына балықшылар мен қарапайым қала тұрғындары да қосылып жатыр. Мүмкін бір жерде талдың түбінде, я болмаса бір мындай заброшка, көне дачаларда отырған шығар. Шөптің арасында да жатуы мүмкін енді. Полицейлер жақын маңдағы үйлердің шатырлары мен аулаларды, кәріз құдықтарын түгел қарап шыққан. Іздестіру радиусы бірнеше шақырымға ұлғайтылды. Мына Актюбинский море дейміз, сайқығарда талдардың арасын қарауға кетті. Одан бөлек бүгін вертолет қостық, әкесімен бірге полиция департаментінің
бірінші орынбасары өзі солымен бірге қарап жүр. Баланың қауіпсіздігі әубастан ескерілгенде жоғалған жасөспірімді тез табуға болатын еді дейді психолог Самал Күнгейева. Мәселен, шетелде мұндай ерекше балаларға арнайы білезік тағылады. Оған бала туралы барлық мәлімет жазылады. Мобильді қосымша арқылы оның жүріс тұрысын атанасы қадағалап отырады дейді маман. Ерекше балаларға, именно аутистарға арналған коррекционный мектеп дейміз ғой. Коррекционный балабақша, коррекционный мектеп арнайы жоқ, мүлдем жоқ. Сіздер сенесіздер ма? Бізде тек қана орталық қана бар. Қауіпсіздік шарасы міндетті түрде жан жақты қарастыру керек. Баланы кішкентай кезінде, мысалы, балабақшаға дейін қалай қараймыз, жаңа браслетті қолына тағып, одан кейін балабақшада да мектепке бергенде де сол браслетті үнемі тағып жүр керек. Көмекке келген жұрттың қатары сағат сайын артуда. Еріктілер баланы тапқанша бел жазбай іздестірмек. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбеден. Баланың тезірек аман сау табылуына тілекшіміз. Ал кәрім секілді елімізде аутизм диагнозы қойылған 12 мыңнан астам бала бар. Өкіншісі, сол статистика жыл сайын өсіп келеді. Ал шешілмеген проблемалар өте көп. Мәселен, ерте диагностикалы дұрыс жолға қойылмаған, мамандар жетіспейді, қоғамға бейімделуінде кедергілер бар. Бүгін Елордада бас қосқан депутаттар, министрлік пен қоғамдық ұйым өкілдері аутизм тақырыбына қатысты өзекті проблемаларды ортаға салды. Жиында аутизмге шалдыққан баланы ортаға бейімдеу, аурудың алдын алу шаралары, емдеудің жаңаша тәсілдері, еңбекпен қамту секілді түрлі мәселелер қозғалып, ұсыныстар айтылды. Аутизм болғаннан кейін дұрыс диагноз қоя білу, дұрыс бейімдеу, емдеу іс-шараларын қолдану, елімізде АБА терапиясын дамыту деген сияқты. Өйткені ата-аналарға да біз үлкен көмек жасауымыз керек. Мемлекет тарапына қолдау жасауымыз керек. Сонда ғана бір жүйеге келеміз. Вейптерді енді мектептерге әкелуге болмайды. Еліміздегі оқу орындарына кіргізуге тыйым салынған заттардың тізімі жаңартылды. Ғылым және жоғары білім министрлігінің арнайы бюро жарияланды. Екі аптадан кейін күшіне енеді. Әріптесім Оңғар Алпысбайұлы тізімдегі заттарға толығырақ тоқталсын. Жазғы демалысқа қарамастан мектептегі баланың қауіпсіздігін күшейту жұмыстары тоқтаған жоқ. Оқу ағарту министрлігінің бұйрығымен білім беру ұйымдарына кіргізуге тыйым салынған заттардың тізімі тағы да кеңейтілді. Қандай заттарға тыйым салынғанына тоқталайын. Оқушылар мектепке оқ дәрі, жарылғыш және тез жанатын, химиялық және улы заттар әкелуіне болмайды. Көрші елдегі білім беру ұйымдарына жасалған қарулы шабуылдардан кейін қауіпсіздік басты назарда. Оқу ғимаратына от шашу, пиротехниканы кіргізуге болмайды. Тыйым салынған заттардың ішінде сіріңке, оттықтар да бар. Бұл әрине өрт қауіпсіздігін сақтау үшін қажет екені түсінікті. Көзден жас ағызатын бұрышты газ баллондарында ғимаратқа кіргізуге тыйым салынған. Негізгі тыйым салынған тізімде бұл заттар бұрыннан бар. Биыл қосылғандары темекі өнімдері, вейптер және оның дәмдеуіштері. Кей белсенділердің жүргізген әлеуметтік сауалнамасының қорытындысы бойынша оқушылардың тең жартысы вейп шегіп көрген. Заң бойынша тыйым салынғанымен олар әлде сатылып жатыр. Соңғы 2 жылда елімізге электронды темекінің айналымы 300 есе артқан. Осы уақыт аралығында ел аумағына 3 миллион дана вейп шекарадан кіргізіліпті. Министрліктің бұл бұйрығы 20 маусымынан бастап күшіне енеді. Балалардың тыйым салынған заттарды мектепке кіргізген үшін ата-анасы мен заңды өкілдері жауапты екенін айта кеткен жөн. Өзгеде тағырыптар, Алматы Қазақстанның ірі қаржы және іскерлік орталығы ретінде елдің экономикалық дамуында ерекше орын алады. Ал қаланың әлеуетін толық пайдалану үшін барлық мүдделі тарап күш біріктіру қажет деді. Шаһарға жұмыс сапарымен барған сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев. Алайда Алматының дамуына және бәсекеге қабілеттілігіне кері әсерін тигізетін мәселелер де бар. Кездесуде оларды шешу жолдары да сөз болды. Палата спикері мемлекет басшысы берген тапсырмалардың шаһарда орындалу барса заң шығару қызметіндегі сенат пен мәслихаттардың міндеттерін талқылады. Мұндай қадам экономикалық саланы дамытуға, агроөнеркәсіптік кешенді ілгерілетуге, су ресурстарын ұтымды пайдалануға және инфрақұрылымды жетілдіруге тың серпін береді деп отыр. Мемлекет басшысының бастамасымен кешенді реформалар іске асырылуда. Күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет формуласы аясында
елімізде билік тармақтарының арасындағы теңгерімділік күшейіп, саяси бәсекелестік артты. Осылайша мемлекеттік институттар кешенді түрде жаңғыртылып, әлеуметтік экономикалық бағыттағы жүйелі өзгерістерге жол ашты. Сапар барысында сенаторлар Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің оқытушыларымен және студенттерімен кездесті. Білімді жастар елімізді жаңғыртудың драйвері және әділетті Қазақстан құрудағы маңызды күштердің бірі болуы тиіс екенін атап өтті. Шарада ғылыми кадрлар даярлау, олардың біліктілігін арттыру, зерттеу жобаларына әлеуметтік және қаржылық қолдау көрсету бойынша ұсыныстар айтылды. Сондай-ақ Алматыда мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева ТМД елдерінің 5-ші жастар форумына қатысушылармен кездесті. Бас қосуға режиссура, драматургия, сценография және театр саласындағы дарынды болашағынан үміт күтетін жас мамандар қатысты. Сала мамандары мәдениет және өнер саласындағы шығармашылық жастарының ынтымақ нысандарын кеңейту мәселесін талқылады. Айта кетейік, форум аясында шетелден келген режиссерлер мен драматургтер, кәсіби театр мамандары шеберлік дәрісін өткізуде. Сондай-ақ 9 мемлекеттен келген жас режиссерлардың қойылымдары көрсетіліп жатыр. Жеңімпаздарды кәсіби қазылар алқасы анықтайды, үздік деп танылған ұжымға ақшалай сыйлық беріледі. Байқау нәтижелері 9 маусымда белгілі болмақ. Өнерді шегара болмау керек, өнердің жолы әртүрлі. Сондықтан бұл болып атқан үлкен шара форум өте қажетті және керекті нәрсе. Бірмен бір ақылдасып, сырласып, қандай тақырыпты қалай қаузау керек, қандай актерлық шеберлік неше түрлі жолдары бар, сол жайында ақылдасып жатырмыз. Қазақстандық несие алудан өз еркімен бас тартқан. Яғни олар егов.кз порталы арқылы банктен немесе басқа да қаржы ұйымдарынан қарз алуға өз-өзіне шектеу қойған. Енді бұл азаматтарға 6 ай көлемінде кредит берілмейді. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі төрағасының орынбасары Олжас Қизатов мәлімдеді. Дегенмен бұдан қазақстандықтардың микро несие көлемі азая қойған жоқ. Жыл басынан бері қаржы ұйымдары 525 миллиард теңгеге қарыз рәсімдеген. Мы не думаем, что это норма о добровольном отказе. Несиеден өз еркімен бас тарту нормасынан кейін микронесие көлемі азаяды деп ойлаймыз. Негізінен бұл интернет алаяқтардың жұмысына тосқауыл қою мақсатында қабылданған. Әрі екінші деңгейлі банктер мен қаржы ұйымдарына қосымша жауапкершілік жүктейді. Яғни олар қарыз алудан бас тартқан адамның атына сол уақытта несие рәсімдесе, оны автомат түрде қарыз есебінен шығаруға мәжбүр болады. Премьер-министр Олжас Бектенов солтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапары барысында өңірдегі егіс науқанымен танысты. Дихандармен және малшылармен кездесіп, ауыл шаруашылығы техникасын шығаратын зауытта болды. Үкімет басшысы 7,5 мың гектарға егін сепкен. Дайындық агросерктестігінің алқаптарын аралап көрді. Жалпы дихандар көктемгі егіс жұмыстарын уақытылы әрі сапалы өткізу мақсатында барлық қажетті ресурстармен қамтылған. Мәселен, литрі 250 теңгеден 376 мың тонна дизель отыны бөлінді. Бұл нарықтағы бағадан 15%-ға төмен. Бұдан кейін Олжас Бектенов солтүстік Қазақстан облысына жасаған жұмыс сапарында неміс технологиясы бойынша ауыл шаруашылығы техникасының құрастыратын зауытта болды. Кәсіпорын сұранысқа ие көптеген ауыл шаруашылығы техникаларын шығарады. Биыл нарықты 523 жаңа техникамен атап айтсақ, 103 трактор, 180 комбайн, 165 дистелгішпен және 75 егіс кешенімен қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Елімізде былтырдан бері сұйық май бағасы 40%-ға арзандады. Өйткені экспортқа кететін шикізат көлемі азайған. Бұған шаруа қожалықтарына былтырдан бері салынып келе жатқан кедендік баж әсер еткен. Десе де май зауыттарына әлі де майлы дақыл жетпей отыр. Бүгін осы мәселе Алматыда өткен 3-ші халықаралық май конференциясында айтылды. Әйгерім Ердәулет толық айтсын. Еліміздегі май шығаратын 44 зауытқа әлі де шикізат жетпейді. Өйткені еліміздегі алқаптардан 1 миллион тоннадан астам шемішке жиналады. Ал өндіріс орындарының жалпы қуаты 3 миллион тоннадан асып жығылады. Зауыттар Ресейден де күнбағыс алуға тура келетінін айтып отыр. Осылайша шамамен 200 мың тонна шикізат көрші елден әкелінеді екен. Кәсіпкерлер күнбағысты экспорттауға түбегейлі тыйым салу керек деп есептейді. Надо оставлять своим заводом. Меніңше шикізатты түгел өзімізде қалдыру керек. Содан кейін сырттан заңсыз тауардың өтуіне жол
жол бермеу керек. Бұл ішкі нарықты құлдыратады. Қазір шикізат жетпегенен кейін біраз зауыттың жұмысы тұралап тұр. Осы күні күнбағыстың тоннасын 160-170 мың теңгеден аламыз. Ал Ресейден әкелінген дайын май өнімдері бізден 15% арзан. Өзімізде жиналатын сол 1 миллион тонна күнбағыстың 20% экспортталады. Көбі Қытайға кетеді. Жауапты министрлік былтырдан бері тоннасына 100 еуродан кем емес кедендік бажды енгізіп, сыртқа кететін өнімнің көлемін біршама азайттық деп отыр. Майлы дақылдардың тұқымдарын экспортқа шығаруға шектеу қойылып отыр. Шектеу экспорттық кедендік баж ретінде қойылған. 22 жылы күнбағыстыкі 346 мың тонна болған болса, 23 жыл 237 болып төмендеп отыр. Осылайша шаруа қожалықтарына, отандық май зауыттарына өнімді өткізген әлдеқайда тиімді болады деп топшылап отыр. Ал Ресей тарапы өздерінен күнбағысты экспорттауға кез келген уақытта шектеу қоюы мүмкін. Мұндай жағдай 2 жыл бұрын күзде болған. Осыны ескерген сарапшылар ауыл шаруашылығы министрлігінің бажбен шектеу жасау тәсілі тиімді екенін айтады. Бұл дайын өнімнің бағасына да әсер ететіні тағы бар. Сұйық майдың бағасы жыл басынан бері түсіп келеді. Мәселен, қаңтардан маусым айына дейін зауыттағы негізгі бағасы литріне 50-60 теңгеге түсті. Былтыр қаңтарда орташа баға 750 теңге болса, қазір 450 теңге. Біздің болжам бойынша сұйымай бағасы енді алдағы уақытта қымбаттамайды. Нарық тұрақталды деуге болады. Сондай-ақ, биыл майлы дақылдар алқабының аумағы тағы 57 мың гектарға ұлғайып, күнбағыс басаяғы 1 миллионнан астам гектардан жиналмақ. Бұл осы уақытқа дейін болмаған рекордтық көрсеткіш, дейді сала мамандары. Әйгерім Мердәулет, Бердібек Бимағанбет, ұлттық арна, Алматы. Бүгін мемлекеттік кеңесші Ерлан Қаринның төрағалығымен Абай атындағы әдебиет пен өнер саласындағы мемлекеттік сыйлығын беру жөніндегі комиссияның алғашқы отырысы өтті. Комиссия мүшелері әдебиет және өнер салалары бойынша мемлекеттік сыйлыққа ұсынылған 44 жұмысты қарады. Құрамына еліміздің шығармашылық зиялы қауым өкілдері кіретін комиссия мүшелері мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаеваның биылғы мемлекеттік сыйлыққа түскен жұмыстар туралы ақпаратын тыңдады. Дауыс беру қорытындысы бойынша комиссия конкурстық іріктеудің келесі кезеңіне өткен үміткерлерді анықтады. Биыл Құрбан айттың бірінші күні 16 маусым жексенбіге түсіп тұр. Сондықтан қазақстандықтар дүйсенбі Құрбан айт күні демалмайтын болды. Бұған дейін Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы діни мерекелер кесесін жариялаған кезде Құрбан айттың бірінші күні 17 маусым дүйсенбіге түсетінін хабарлаған. Дегенмен айдың көрінуіне байланысты қасиетті мейрам бір күн ерте басталатын болып тұр. Жаңа айту тенденциясы немесе сол барысы қаралды әлем бойынша және ол расталды. Зүлхиджа айының, яғни 12-ші құрбан айт болатын айдың туғандығы расталды да, сол нақты сол Зүлхиджа айының 10-ы, демек сәйкесінше 16-ші маусым құрбан айт болып бекітілді. Айта кетері, үш күнге созылатын құрбан айтта жағдай келген мұсылманға құрбандық шалу міндет. Астанада мал союға болатын 5 орын бекітілді, яғни 16-18 маусым күндері Шанхай, Баракат, Жайлау, Шолпан Ата базары мен темір жол маңындағы қасапхана орындары жұмыс істейді. Елімізде бұрынғы уақытты қайтару туралы петицияға 50 мың адам қол қойды. Бұған дейін epetition.kz сайтында бұрынғы уақытты қайтару деген атаумен петиция жарияланған болатын. Ал сауда және интеграция министрлігі мүдделі тараптардың мемлекеттік органдар мен қоғамдық бірлестіктердің өкілдерін қоса жұмыс тобын ұйымдастырмақ. Өтінішті қарау процесі заңнама талаптарына сәйкес жүргізілетін болады. Мерзімі 40 жұмыс күні. Естеріңізге сала кетейік, биыл 1 наурызда ел аумағы бірыңғай уақыт белдеуіне ауысты. 15 өңір жергілікті уақытты 1 сағатқа артқа шегерген болатын. Алманияда өтетін ала доп аламанына бір апта қалды. Кәрі құрлықтың басты доп додасы қарсаңында неміс жерінде дайындық қыза түсті. Ал суперкомпьютер чемпиондыққа үміткер басты командаларды атады. Маусымның 14 күні Мюнхендегі Альянс Арена стадионында ашылу салтанат өтеді. Алғашқы ойында алаң иесі Германия құрамасы Шотландиямен кездеседі. Неміс жұрты өз командасынан тек жеңіс күтеді. Мен өте қобалжып тұрмын. Немерелерім футболшы. Олардан да қатты уайымдап жүрген секілдімін. Біздің команда Европа чемпионы болуы әбден мүмкін. Біз соған үміттенеміз.
Топ додасының қарсаңда 10 мың есеп жүргізген суперкомпьютерде өз болжамын жариялады. Оған сәйкес Англия командасының жеңпаз атануға мүмкіндігі жоғары. 19,9%. Алғашқы бестікке Франция, Германия, Испания және Португалия құрамалары енген. Компьютердің есебінше Албания мен Грузия Еуропа біріншілігіндегі ең әлсіз құрамалары. Ал Германия футбол тойына соңғы әзірлікті пысықтап жатыр. Әр қалада жанкүйерлер үшін арнайы фан-зоналар құрылды. Берлинде ең үлкені Бранденбург алаңында. Мұнда алып футбол қақпасы да орнатылған. Осы жерден 30 мың адам тікелей эфирде ойындарды тамашалай алады. Фузбалі бе бұл Еуропа чемпионатының ресми добы қазақ шағаударсақ, футболға деген махаббат, құштарлық деген мағынаны білдіреді. Дизайн осында үш бұрышты қанаттармен айшықталған. Мұның ішіне сонымен қатар алға ашерет арнайы микрочиптерде орнатылмақ ол бар жүйесіне көмектесіп, қолмен ойының болған болмаған дәл анықтап береді. Ал жанкүйерлердің басты тілегі осы доппен әдемі голдардың көп болғаны. Шерхан Жамбулұлы, Дәулетбек Әбдірахман, Қазақстан ұлттық арнасы. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Елімізде тыныштық болсын. Армысыздар, студияда Мөлдір Әбдірейім, сенбі 8-ші маусымға арналған орай болжам мен таныс болыңыздар. Солтүстікте жауын шашын, Петропавлда күндіз плюс 18, түнде плюс 13, Қостанайда күндіз 0-ден 30, түнде 17 градус жоғары болады. Термометр бағаны Көкшетауда күндіз 26, түнде 16, Павлодарда күндіз 21, түнде 17 градус жылыны көрсетеді. Орталықта күн күркіреп жаңбыр жауады, Қарағандыда күндіз плюс 25, түнде плюс 16, Жезқазғанда күндіз 35 градус ыстық, түнде 18 градус жылы болады. Семей мен Өскеменде де жаңбыр жауады, сынап бағанасы түнде 16, күндіз 23-26 градусқа дейін көтеріледі. Батыстың барлық аймағында жауын шашын, Орал мен Ақтауда күндіз 0-ден 25-26, түнде 17-20 градус жоғары. Атырауда күндіз плюс 32, түнде плюс 24, ал Ақтөбеде күндіз 30 градус ыстық, түнде 19 градус жылы болады. Оңтүстікте күн ашық, Талдықорған, Қонаев пен Таразда ауа температурасы түнде 16-17, күндіз 33-34 градусқа көтеріледі. Қызылорда мен Түркістанда күндіз 0-ден 36-38 градус ыстық, түнде 20-21 градус жоғары болады. Мегаполистерде жауын шашынсыз, сынап бағанасы Шымкентте күндіз плюс 34, түнде плюс 18, Алматыда күндіз 32 градус ыстықты, түнде 19 градус жылыны көрсетеді. Астанада өткінші жауын жауы мүмкін, күндіз 0-ден 27, түнде 17 градус жоғары болады. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.